Саламатсыздар ма менің құрметті тыңдармандарым? Әңгімені бастамас бұрын лайк басып тіркеліп кетейікші. Күн жарқырап тұрған тамаша бір күз күні. Ауыл іші той думанға толы. Асыл мен Нұржанның үйлену тойы көрген жан сүйсінетін ерекше шара. Келін болып түскен Асыл қалада өскен, жоғары білімді сыпайы, сабырлы бойжеткен. Ал Нұржан ауылдың намысты, еңбекқор жігіті. Ауыл шаруашылығында жүрген әке шешесінің жалғыз ұлы. Тойға 100-ден астам адам жиналды. Домбыра шертіліп, ән айтылып, би биленіп жатты. Асылдың анасы Шолпан апай мен Нұржанның анасы Күлімкүл апа көпшіліктің алдында құдағи боп күлімдесіп отыр. Ауыл қариясы бата беріп болғаннан кейін асаба меймандарды кезек-кезегімен сөзге шақырып күлдіріп отыр. Әркім бір тілек айтып жатқанда кенет тойхана есігі тарс етіп ашылып, ішке бейтаныс әйел кіріп келді. Үстінде ескілеу көйлек, көзінде қара көзілдірік. Аяғы дірілдеп тұрғандай. Жиналған жұрт оған таңырқай қарады. «Асыл», деді әйел жан даусымен. «Бұған үйленуге болмайды. Бұл жігіт саған күйеу бола алмайды». Залда үнсіздік орнады. «Сен кімсің өзі?» деді асаба. «Мұнда той болып жатыр, сыртқа шығыңыз». Әйел көзілдірігін шешіп, көзіндегі жасты сүртті. Бет жүзінен жүдеу тартып, өмір тауқыметін көп көргені байқалады. «Менің атым Сәуле. Мен Нұржанның анасы, шын анасымын». Бұл сөзді естіген Күлімкүл апаның беті бозарып кетті. «Жоқ», деп орнынан тұрып айқай салды Күлімкүл апа. «Өтірік айтпа, Нұржан менің бауырынан шыққан балам». «Жоқ, Күлімкүл, енді жасыра алмаймын. Уақыт келді, Нұржан менің балам. Сіздерге 10 айлығында тастап кеткенмін амалсыздан». Тойда отырғандар аң-таң. Асыл орнынан тұрып Нұржанға қарады. Ал Нұржан басын төмен түсіріп, ештеңе айта алмады. Сәуле апа көз жасын тыя алмай, баяғы өмірін айтып кетті. «Ол кезде жас болдым. Алматыда оқып жүріп, бір жігітке алданып қалдым. Қолымда баламмен ауылға қайтып келдім. Ата-анам бас тартып, елге масқара болудан қорықты. Амалым қалмай сендердің отбастарыңа тастап кеттім. Сендер бала көтере алмай жүргенсіңдер. Мен қалаға қайтып кеттім. Кейін тұрмыс құрып, тағы бір қыз туып алдым. Бірақ Нұржан менің ішімде жүрді. Жанымды жеген шындықты бүгін айтпасам, өмір бойы кешіре алмай кететін едім». Күлімкүл апа көзін жасқа толтырып, «Рас, біз бала көтере алмадық. Сәуле келіп баласын қалдырып кетті. Жас болдық, жалбарындық. Тек ешкімге айтпа деп уәде бердік. Сол уәдеге берік болып келеміз». Нұржан басын көтеріп, «Яғни мені туған анам сенсің бе?» деді күбірлеп. Сәуле апа ұлына қарай ұмтылып, «Я, ботам, кешір мені. Мен сені тастап кеткім келмеген, бірақ солай істеуге мәжбүр болдым». Той мүлде басқа арнаға ауысты. Асылдың көзіне жас толды. Бала күнінен шындыққа адал болуды үйренген қыз бұл жағдайды салқын қанды қабылдауға тырысты. «Бұл мен үшін күтпеген жағдай», деді Асыл. «Бірақ мен Нұржанды жақсы көремін. Ол маған кімнің баласы болса да адам ретінде бағамды өзгертпейді. Ең бастысы, бұл жерде өтірік емес, кешірім мен түсіністік қажет. Мен бұл некені бұзғым келмейді». Нұржан көзінен жас шығармай тыңдап тұрды. Содан соң, «Асыл, сен мен үшін ең асыл жансың. Бұл жағдай қанша ауыр болса да сенің қолынан ұстағым келеді». Той аяқталған түн-ақ Нұржан келіншегін Асылды ешкімге айтпай үнсіз алып кетті. Жақын туыстары оянғанда олардың төсегі бос, киім-кешегі жоқ, телефондары өшірлі болды. Күлімкүл мен Сәуле екеуі есеңгіреп қалды. «Қайда кетті екен?» деді Күлімкүл апа күйзеліспен. «Бірдеңе боп қалмаса болды,
бәлкім шындықты көтере алмай қашып кеткен шығар, деді Сәуле күдіктене. Сол күннен бастап екі ана да балалары мен келін іздеуге кірісті. Бір апта өтті. Жұрт той үстінде не болғанын бәрі естіді деп шулап жүрді. Біреулер Нұржан қатты ренжіген, бәрінен безді, бір жерге кетіп қалған шығар. Асыл мұндай отбасында қала алмайтынын айтқан. Екеуі өзара келісіп шетелге кетіп қалған ғой. Бәрі сан-санаққа жүгірді. Алайда нақты ешкім ештеңе білмеді. Күлімкүл апа мен Сәуле апа екеуі бұрын араз болса да, енді бірге жүріп іздеу бастады. Ауыл ішін, көрші ауылдарды аралады. Алматыдағы таныстарына хабарласты. Полицияға да хабар берді. Бірақ нәтиже болмады. Бір күні ауыл шетіндегі шопан шал келіп, «Кешіріңдер, бір апта бұрын мен қыржақтағы ескі үйге түнге қарай жарық түсіп тұрғанын көргем. Шамасы біреулер көшіп келгенде еді». Екі ана сол жаққа асыға барды. Қырдағы үй бұрынғы колхоздың иесіз қалған ғимараты болатын. Іші суық, шаң басқан. Бірақ ішіне кіргенде аналар бірден байқап қалды. Еден сыпырылған, бір бұрышқа төсек салынған, бір ыдыс-аяқ қойылған. «Нұржан, Асыл!» дауыстады Күлімкүл апа. Дыбыс шықпады. Сол сәтте сыртқы жақтан есік ашылып, кірпігіне жел қонған Асыл кіріп келді. Артынан бір күрек ұстап Нұржан кірді. «Апа», деді Нұржан. «Бәрінен кешірім сұраймын. Маған ойланып, өзімді табу керек болды». «Бізді уайымдамадың ба, балам?» деді Сәуле апа көзінен жасын тыя алмай. «Уайымдадың ба дейсің бе? Біз күн сайын бір жаман хабар естиміз бе деп отырдық», деді Күлімкүл. Асыл үндемей келіп енесінің қолын ұстап, «Біз қашпадық, тек тыныштық керек болды. Екеуміз ойланып, бәрін саралағымыз келді». Нұржан бәрін түсіндірді. «Мен өз өмірімді жалған естеліктермен сүріппін. Өзімнің кім екенімді білмеппін. Қай ананы қадірлеу керек екенін ажырата алмадым. Бір ана мені тастап кетті, екіншісі мені шын жүрегімен өсірді. Бірақ мен ешкімге ренжімеймін. Тек бір сәтте бәрінен алыстағым келді. Осы қырда табиғаттың үнін естіп, мен өзіммен оңаша қалдым». Асыл қолдау көрсетті. «Біз қайтадан өмірді бастағымыз келеді, бірақ өз қалауымызбен», деді. Күлімкүл мен Сәуле екеуі жылап баласын құшақтады. «Балам, бұл өмірде әркім қателеседі, бірақ сен қашып кетіп, бәрімізді үрейде қалдырмауың керек еді», деді Күлімкүл апа. «Дұрыс айтасыз, бірақ мен енді дайынмын. Өз үйімізді саламыз, осында қаламыз. Біз өз болашағымызды бастаймыз, бірақ тек шындықпен». Бір айдан кейін Нұржан мен Асыл ескі үйді қайта жаңартып, шағын шаңырақ құрды. Ауыл халқы алғашында таңырқап қараса да, кейіннен екеуінің адалдығына, еңбекқорлығына тәнті болды. Сәуле апа қаладағы қызын ауылға көшіріп алды. Күлімкүл апамен бірге бауыр басып, енді олар бір үлкен отбасы болды. Бұрынғы ренішпен өкпе өмірдің сынағы екенін түсініп кешірімге келді. Көп ұзамай Асыл мен Нұржанның шаңырағына сәби дүниеге келді. Екі ана бірдей қуанып, немерелерін бауырына басты. Нұржан сәбиіне қос ананың есімін біріктіріп, Сұлтанай деп ат қойды. Сәуле мен Күлімкүл екеуі де баласына жарық болған аналар. Сұлтанай дүниеге келіп, алғашқы жыл ауылда бәрі бақытты болып көрінген еді. Асыл мейірімді келін, сабырлы ана. Екі ене кезектесіп немере бағам деп үйге шапқылап жүретін. Бірақ Нұржан күннен күнге тұйықтала берді. Көңілсіз, көп үндемейтін. Шаруаға зауқы соқпайтын болды. Түнде кейде жалғыз отырып, ішімдікке бой алдырғанын Асыл байқап қалатын.
Нұржан, бәрі жақсы емес пе? Неге өзгеріп кеттің дейтін Асыл. Жақсы, бәрі керемет деп жауап беретін Нұржан қабағы қатулы күйде. Асыл жүрегімен сезді. Бұл тыныштықтың ар жағында үлкен дауыл бар. Бір түнде Нұржан ішіп келіп, алғаш рет дауыс көтерді. Сен білесің бе, мен кіммін өзі? Мен кімнің баласымын? Қайда барып жылауым керек? Бір анам мені тастап кеткен, екіншісі шын анам емес болып шықты. Асыл жылап, Нұржан, мен сенің кім екеніңді білемін, сен менің жұбайымсың, Сұлтанайдың әкесісің, жүрегі таза жігітсің. Өткенің қанша ауыр болса да, сен өз болашағыңды таңдай аласың. Бірақ Нұржан тыңдамады. Ертесі күні үйінен кетіп қалды. Бұл жолы бір жола. Нұржан қалаға барды. Алматының шет жағындағы құрылыстарды жұмыс істеді. Бастапқыда тек напақа табу үшін жүрген еді. Кейін достар тапты. Арасында ұрлықпен айналысатын, ішкілікке салынып, қарызға кірген адамдар көп болады. Көше мен қала тіршілігі Нұржанның рухын жеп жатты. Бір күні жұмыс орнына қысқарып, ақшасыз қалды. Дос сымақтары, қаласан бір жүк бар, түнде бір қойманы ашып шығамыз. Ешкім білмейді, ақша жетеді деді. Нұржан алғашқыда қарсы болды, бірақ жан айқайын ешкім естімей, өзін бәрінен алшақ сезінген соң, алғаш рет заңсыз әрекетке барады. Осылайша ол қылмыстық топтың қолына түсті. Асыл 12 ай таппай, ақыры полициядан хабар алды. Күйеуіңіз ұрлық жасады деген күдікпен тергеліп жатыр. Асыл шок болды. Екі ана да қатты күйзелді. Күлімкүл апа күн сайын менің дұрыс тәрбием бермегенім бе деп өзін жазғыратын болды. Сәуле апа үнсіз қалды. Ол баласына қайта қол созуға батылы бармай жүрді. Асыл Сұлтанайды ертіп Алматыға барды. Күйеуін түрмеде бір көруге рұқсат сұрады. Нұржан әбден жүдеп кеткен. Көзінде ұят пен ашу аралас. Не үшін келдің? Мені мүлде ұмытпадың ба? Деді ащы күлкімен. Сенің адасқаның үшін кетіп қалу менің махаббатыма қарсы. Мен сені осы күйіңде де сүйем. Сен тек өзіңе сенуден қалыпсың. Бірақ мен сенем. Нұржан көзінен жас шығармауға тырысты. Бірақ Асылды қолына ұстағанда жүрегі дір ете қалды. Сұлтанай, папа деп дауыстағанда бар әлем тынышталып қалғандай болды. Түрмеде отырғанда Нұржан көп ойланды. Қасындағы камераластарының тағдырын тыңдай келе өзіне сұрақтар қойды. Шындықпен бетпе-бет келу неге сонша ауыр? Адам өзі үшін жауапкершілік алмаса, кім кінәлі болады? Бір күні камерадағы қарт тұтқын, балам, саған бұдан артық сынақ болмайды. Бірақ қателікпен емес, кешіріммен өмір сүруге тырыс. Кеш болмай тұрғанда орал деді. Бұл сөз Нұржанның жүрегіне жетті. 4 ай өткен соң Нұржан шартты түрде босап шықты. Асыл мен Сұлтанай темір жол бекетінде күтіп алды. Екі ана да артында көз жастарын тығып тұрып, баласын аман көргендеріне шүкіршілік етті. Нұржан ауылға қайтты. Қайтадан қара жұмысқа араласып, кешке қарай мектепке шеберхана ашып, ауыл балаларына еңбек үйретуді бастады. Сол арқылы өзінің өткенін түзей бастады. Асыл оған әрдайым қолдау көрсетті. Екеуі енді ешқандай жасырын сөзсіз шындықпен өмір сүрді. Бірнеше жыл өткенде Нұржан ауылда шағын кәсіп ашты. Ағаш шеберханасы, трактор жалдау, құрылыс, бәрін адал жолмен жүргізіп, жұрттың алғысына бөленді. Жастарға жұмыс берді. Кешкісін Сұлтанай қасына отырып, папа, мен де шебер болам дегенде Нұржан күліп, боласың қызым, бірақ ең алдымен жүрегің шебер болсын, адал бол, мейірімді бол.